күн яхшы болсун сыйлы биздин караучулар. Эфирде Карачай Чекеш өкмөт телекомпаниясынын нугай бөлүгү. Студияда Асан Найманов, берем соң кабардар. Иконхал Каул мектебинде Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин менен видеоконференц-связь аркылы байланышуу болду. Республикалык китапканасында «Литературная Карачаево-Черкесия» деп аталган китаптын презентациясы озду. Халклар ара туган тилдер күнүндө тутас диктант жаздылар. Германшы утта Россия Федерациясының президенті Владимир Путин қыралып субъектілерімен мектептілерді капиталық ремонт ету сұрау бойынша видеоконференц-связь арқалы байланыс иіністі озғарды. Сондай видео байланыста Ноғай муниципал районының Иконхал қалының Совет Союзының бәтірі Қалмырза Күміков атлы ортақ білімдендіру мектебі де ортақшылық етті. Амаламада Қарашай Шекеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов, ауыл мектебінің басшысы Фатима Унаджева қатынастылар. Айтайық, сосы мектепте балаларға білім алуға бәрде амалылар түзілгенілер. Яңыртылған мектеп яңы классларымын, әлігі заманғы алат садақларымын, қазан пешімін бәрісінде сейірсіндіреді. Толысынша видео байланыстан қарамаға боласыз. Переберемся в Карачаево-Черкесию. Фатима Темиржановна, пожалуйста. Добрый вечер, уважаемый Владимир Владимирович. Вас приветствует многонациональная, гостеприимная Республика Карачаево-Черкесия, сельская школа Аулы Канхалк имени выпускника нашей школы, героя Советского Союза Халмырзы Кумукова, который повторил подвиг Александра Матросова. Мы получили комфортную, современную школу благодаря вашей инициативе. Большое спасибо за нашу комфортную, современную школу и за равные возможности. Каждая неделя, понедельник, школьная жизнь начинается с разговора о важном, который позволяет нам воспитывать настоящих патриотов малой и большой родины. У нас есть в школе очень хорошая традиция, которой мы гордимся, которая уже более 37 лет. Называется «20 лет спустя». Что это значит? Значит, наши выпускники, которые окончили школу 20 лет, они вновь 25 мая возвращаются в школу, встречаются со своими первыми учителями, классными руководителями и за руку с ними проходят, как выпускники данной школы, по линейке, дают наставления нынешним выпускникам, рассказывают о своих достижениях, о своих успехах, проводятся классные часы с учителями. И, конечно же, они помогают школе. Вот. Здорово. Традиции замечательные. Хочу вас поблагодарить за то, что вы их поддерживаете и развиваете, эти традиции. Хочу сказать слова благодарности, выразить вашим выпускникам, которые так любят свою школу и своих учителей, и поддерживают их. Просто здорово. Молодцы. И надо тиражировать такие традиции по всей территории России. Рашид Борисович, спасибо. Какие планы у вас по дальнейшему обновлению школ и строительству? Владимир Владимирович, 48 школ мы отремонтировали за двухлетнюю программу. Только в этом году, в 2024, мы отремонтируем, капитально построим 18 школ. Я в первую очередь хочу поблагодарить вас за программу по капитальному ремонту школ. Для нашей республики это очень важный социальный эффект, так как основная часть школ, которую мы капитально ремонтируем совместно с Министерством просвещения, это находится в сельской местности. И, Владимир Владимирович, я искренне хочу вас поблагодарить за вашу поддержку всем тем программам, которые сегодня, государственным программам, которые реализуются на территории нашей республики. Владимир Владимирович, не буду много времени занимать, если позвольте, хотел от имени всех жителей Карачаево-Черкесской Республики поздравить вас с наступающим праздником, Днем Защитника Отечества. Пожелать спасибо. Вам крепкого здоровья и нам, естественно, только новых побед всем нам. Хорошо, спасибо. Спасибо, Рашид Васильевич. Халимат Байрамукова атлы республикалық міллет кітапханасында литературная Карачаево-Черкесия деп аталған кітаптың презентациясы озды. Оның ақында толысынша алдыда беруде қараңыз.
Қаладың Халимат Байрамуков атлы Миллет кітапханасында Россияда әйелдің елына, әм республикамызда Ясиявка елына бағысланып, Качер халқыларының маданият етімізлер деп аталған фестивальдің ашылуы озды. Оның қолығында Качер Миллетлерсілері көлемлік коммуникацияларын баспа бойынша министрінің орынбасары, Россия Язушылар Союзының регионлық бөлігінің басшысы Ислам Хубиев, Миллет әдебиет етекшілері, язушылар, әмшайырлер, өнершілер қатынастылар. Илғанларға қаратылған сағынуларын республикалық кітапханасының басшысы Салих Хапчаев айтты. Говоря об этой книге, презентуемой книге, я хочу сказать, что в течение года мы будем работать с известными писателями, людьми Карачаева-Черкесии, поэтами, композиторами, художниками, известными людьми Карачаева-Черкесии, отмечать их юбилейные даты, все события, которые происходят вокруг нашей Карачаева-Черкесии, его прекрасных людей, которые поспевают в наших произведениях писателей и поэтов. Амаламада литературная Карачаева-Черкесия деген Атпан республикалық кітапханасының құлықшыларының шығарған яңы түрлі түсілік кітабының видео презентациясы ұзды. Я еще раз, наверное, не перестану благодарить сотрудников во главе Салыха Юсуповича за столь прекрасные мероприятия, которые проходят в этом зале. Поистине, этот зал для всех нас стал родным домом, куда мы приходим, находим ту отдушину, полезный глоток свежего воздуха именно в сфере поэзии, в сфере искусства. Это очень важно. И сегодня то, что вы оставляете такое наследие, это огромная вам благодарность. Айтайық, сосы кітапқа Қарашай Шәкеш Республикасының міллетлерінің 400 язушысы ақында кәртілерімен толы білдірулер кіргенілер. Солардың ішінде зегенлі нұға язушыларымыз Фазил Абдулжалиловтың, Суин Капаевтың, Аскербек Кереевтің, Иса Капаевтың, Аждаут Наймановтың, әм тағы да көплердің биографиялары, әм баспалаған кітаплар ақында білдірулермен таныспаға болайық. Фестивальдің барысында республикамыздың миллет өнершілері өз ерларымен, ембеулерімен амаламады икон байрамға айландырдылар. Ноғай үкіметлік драматиатрының қатынасушылары, язушы Валерий Казаковтың «Девет Қапталов» деп аталған шығармасы бойынша үзікті көрсеттілер. Адабиат – ол халықтың намысы, тіл – миллеттің көңілі боладылар. Асан Найманов, Меха Каракелян, соңы хабарлар. Қайсы миллеттің де байлығы ол туған тілі. Үзілген жылдардың тереңін алып, ата-бабаларымыздан бізге дейін жеткен туған тіліміздің асыл байлығын сақламаға әр ноғай борышлы деп санаймыз. Тенеулерде туған тілдердің халықлар ара байрам күнінде түзілген игі әдетпен келісті тұтас диктант жаздылар. Тосынша алдыда репортажда. Міне үш жылдың бойында туған тілдердің халықлар ара күнінде республикамызда тұтас диктантын жазып келеділер. Сол істе юртымыздың міллетлерінің әлімлері, язушылары, журналистлері, оқытушылары, өкіметлік әм ямағатшылық организациялардың елшілері, әм яс адамдар қатынасадылар. Сол күн Ноғай Даусы республикалық газетасында да әдеттегінше тұтас диктантын яздылар. Икона малама, неге десеңіз, Ноғай тілі азымаз, ойылып барады. Балаларымыз, қалада яшайтан балалар көбісін орысша сөйлейділер. Біз жазушылар бірінші болып ана тіліміздің ақында ойланмасақ кімдер ойлансын? Сол үшін мен сүйіп қатынастым осы амалламада. Диктантты мен қайтып жазатағанымды білмеймін, но мен көп жазамын, Ноғай тілімен көп айқасамын. 11 книга жазғанмын, оның ішінде 2 книга орысша, қалғандары 9 книга ноғайша. Ноғай тілді сүйемін. Ноғай тілді өрленсін, сосындай амаламалар көп болсын. Біз қуанып, тыңлайық құлағымызға яқын сосы Ноғай тілімізді. Тұтас диктантың язуды қаладың Сергей Никулин атлы балалар кітапханасында Умар Хабеков атлы педагогикалық колледжінің студентлеріме қатынастылар. Диктантты испытание «Аулам» фильмінің түзушісі Магомед Али Наймановтың шығармады оқуымын видео байланыс арқалы яздылар. Балалар кітапханасында тұтас диктантын яздыруға белгілі Ноғай әліміміз, филология ілімлерінің кандидаты Аминат Қапланова көп күшін салды. Әлімі институтта шлеймен. Бізге келді борыш түсті площадка етпеге, библиотека, детский библиотека имени Никулинада. Біз тіліп келдік, тек салып бізге заведущий мақұл берді. Именда біз бұғын диктантын язатырмыз. Диктант бек кең аудиторияға беріледі.
Но мында бізде бүгін площадкада біз біріншілей патриотизм деген манеді көтермей керек біз тілді, ноғай тілді. Ноғай тілі әлігі заманда балалар біраз қиынлы оқиыдылар, біраз қиынлы сөйлейділер. Сон манемен мына ұзғарлатаған Карачаевск институтында бек керекілі зат. Кітапханада ноғай әлімлердің ем язушылардың кітапларынан қызықлы выставкада әзірлеген еділер. Сол зат ясадын берді, туған тілде зегенлі язушылардың яратушылық байлығымын тағы да бек юықтан сырады десем, яңылыс болмаз. Бұл үйіктен бек керек зат деп білемен, мені бұл бұл ұжы екінші керем педагогикалық колледж мұнда қатнасады. Кереклі зат деп білемен, балалар бек қызықсынып келеділер, язадылар, сүйінеділер язғанларына. Но бір үйкен мәселеміз бар, ол ноғай тіліне бек аз сәтлер беріледі. Ем школда да осын, бізде де осын. Ем сол аз сәттің ішінде біз балаларды көп затқа үйретіп болмаймыз. Сонан себеп, оларды язып та үйретпей керек, оқытып та үйретпей керек, яттан ятлаулар айтып та үйретпей керек. Сондай көп затларды етпей керек, ол затқа жетсе алмаймыз, неге десе сәттілер бар ерде де бек аз. Сонда ярдамды студентлерге көп йыллардың бойында колледжді етімісілі ісілей таған өз кеспісінің шынтысы манда ұстасы Аминат Карасовада етеді. Біздің педагогикалық колледжде былтырда санаған заманымызда, мана диктантқа әкелмеге деп қараған заманымызда Майя Сафарбиевна екеуміз сейірлі болдық. 50-ден артық ноғай балалар оқиылар. 50-ден артық оқыса да көтересі де ноғай тілінде сөйліп, язып білмейділер. Сонда да біраз неміз төмен болды көңіліміз. Ама диктантта қатнасатан болып, екінші елда да бар балалар. Тұтас диктантын язуда педагогикалық колледжінің студентлері де шынтасыман өз болмылықларын ашық көрсеттілер. Соның ақында студенттер өзлері де бір ауыздан ашық беркіттілер. Мен бірінші ере ясаттым диктантты. Бек ару диктант ма десе, маға бек, мен бек яраттым диктантты. Біз пет колледжі өзіміздің туған тілімізді оқиымыз. Балаларға бек ярасықлық етіп тілімізді көрсетек боламыз. Мен уже екінші ере ноғайша диктант жазбаға келатырмын. На диктант менің тілімді ярасықлық етеді. Мен көп яңыз атылар білемін. Айтқан адамдарға қарасам, өзім тілім үшін бек өктем сүймін. Асан Найманов, Меха Каракелян, соңы хабарлар. Алдыда сізді күнәлі ақында білдірулер сақлайдыр, а мен сізбен тағы да бір ема амандасамын. Яқшылықпен қалыңыз. Ерма 6-шы ұтта Қарашай Черкес Республикасында күн аралас. Черкес қаласында кеше ауада 1 градусқа дейін суық. Күндіз ауада 5 градусқа дейін жылы. Ноғай районында да күн аралас. Еркіншахар поселогында кеше ауада 1 градусқа дейін суық. Күндіз ауада 3 градусқа дейін жылы.